Ақтөбедегі ірі сауда үйін жабу туралы соттың шешімі шықты. Өрт қауіпсіздігі талаптарын орындамайынша орталық жұмыс істемейді. Осының салдарынан 700-ден аса адам табыс көзінен айырылды. Өткен жылы сауда үйінің ғимаратын тексерген төтенше жағдайлар қызметі біраз кемшіліктер тапқан еді. Істі қалалық сотқа жіберіп, сот кемшіліктер жойылғанша сауда орталығын жабу туралы шешім шығарады. Ғимарат қожайыны апелляциялық шағым жазғанымен облыстық сот үкімді өзгеріссіз қалдырды. Бұған сауда орындарын жалға алушы кәсіпкерлер наразылық білдіруде. Лариса Хайбулина 16 жылдан бері осы жерден сауда нүктесін жалға алып келген. Кәсіпкер әйелдердің аяқ киімін әкеліп саудалайды, сатушының да жалдайды. Сауда орталығы жабылады деген хабарды естіген Ларисаның төбесінен жай түскендей болған. Себебі оның күнделікті табыс көзі тек осы сауда нүктесінен. Также продолжали работать, также кормить свои семьи. Біз жұмысымызды жалғастырғымыз келеді. Жанұя асырап отырмыз ғой. Салықты да уақытылы төлейміз. Көбімізде сатушы бар. Оларға жалақы төлеу керек. Не істерімізді білмей тұрмыз. Табысыз қалатын болдық. Төтенше жағдайлар қызметі ғимараттан біраз кемшілік тапқан. Оның бастысы өрт болған жағдайда автоматты түрде іске қосылатын арнайы жүйенің болмауы. Сонымен бірге орталыққа кіреберістегі айналмалы есікті алып тастау керек. Себебі төтенше жағдай бола қалса, ашылмай қалуы мүмкін. Тағы бір кемшілік тез тұтанатын материалдардың көптігі. Ғимарат қожайынына бұл олқылықтарды жою үшін жарты жыл уақыт бердік, дейді заң өкілдері. Актам обследования установлено около 15 нарушений. Тексеру актісі бойынша 15 заң бұзушылық анықталған еді. Қазіргі таңда біраз кемшіліктер жойылды. Дегенмен кейбір маңызды талаптар әлі орындалмай отыр. Ал сауда үйінің өкілдері соттан мұндай шешімді күтпегендерін айтады. Ғимараттың жұмысын тоқтатпай-ақ мәселені оңтайлы шешер едік, дейді. Босқа отырған жоқпыз ғой. Біздер айтқан недостаттың бәрін өшіріп отырмыз, не қойып отырмыз, сигнализация жасап отырмыз, бәрін істедік. Штраф салынды кезінде, штраф салынды. Жұмыс істелініп отыр, атқарылып отыр бәрі. Бірақ одан кейін зачем, какая необходимость есть приостанавливать? Сол ғой біздер айтып отырғанымыз. Қала билігі кәсіпкерлерді далада қалдырмаймыз деп отыр. Әр тарап өкілдерінен арнайы топ құрылады. Барлық тараптардан біздер мүдделі топтың өкілдерімен топ құрып, бұл мәселе бойынша жұмыс істеуге дайынбыз. Бұл соттың шешімі қабылданғанмен қазіргі таңда ертең келіп, бұл сауда мекемесіне құлып ілінеді деген білдірмейді. Сондықтан біздер осы мәселені ынталы топтың мүшесімен қараймыз. Төтенше жағдайлар қызметі көрсетіп берген кемшіліктерді жою үшін кем дегенде 3-тен 6 айға дейін уақыт кетеді. Сол кезде ғана сауда үйі жұмысын қайта жалғастыра алады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.